Сәлеметсіңдер ме балалар? Сауат ашу 4-ші тоқсан 24-ші сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы әңгіме оқимын, сөйлемдегі сөздердің байланысы. Бұл сабақта сен мәтінді түсініп оқып, мәтін бойынша сұрақтарға жауап бересің. Жазу жолын, жол аралық кеңістікті, жолдың жоғарғы және төменгі сызығын сақтап, әріп элементтерін каллиграфиялық талаптарға сай жазасың. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын ребус шешіп алайық. Суретте нелерді көріп тұрмыз? Дұрыс айтасыңдар. Түйені, лақты және кірпіні көріп тұрмыз. Түйе деген сөздің соңғы екі әрпін, лақ деген сөздің соңғы екі әрпін және кірпі деген сөздің соңғы үш әрпін алып тастайық. Онда балалар, қандай сөз шықты? Дұрыс айтасыңдар балалар, түлкі деген сөз шықты. Ал түлкі туралы біз не білеміз? Дұрыс айтасыңдар балалар, түлкі, айлакер, аң. Енді осы түлкі, айлакер, аң деген сөйлемді талдап көрейікші. Сөйлем сөздерден құралады дедік. Түлкі, айлакер, аң деген сөйлемде үш сөз бар екен. Енді балалар, сөз дыбыс пен әріптен құралады. Түлкі деген бірінші сөзде 5 дыбыс, 5 әріп бар. Екінші сөзіміз айлакер. Айлакер деген сөзде 7 дыбыс, 7 әріп бар. Үшінші сөзіміз аң. Аң деген сөзде 2 дыбыс, 2 әріп бар екен. Сонымен балалар, сөз дыбыстан құралады. Ол белгілі бір мағынаны білдіреді. Сөйлем сөзден құралады. Сөз дыбыспен әріптен құралады екен. Енді балалар, бірінші жаттығуға назар аударайық. Мәтінді түсініп оқы. Түлкі мен құмыра. Егін оруға шыққан бір әйел құмыраны сүті мен шөптің арасына қояды. Мұны түлкі көреді де, жасырын келіп, құмыра ішіне басын сұғып сүт ішеді. Бірақ басын құмырадан кері шығара алмай әлек болады. Сонда, «Ау, құмыра, біраз ойнадың ғой, жетер, жібер енді басымды» депті түлкі. Қанша жұлқынса да құмырадан басын шығара алмапты. Содан соң ашуға басыпты. «Қап бәлем, тұра тұр, сені суға батырмасам ба» деп жүгіріп барып, суға қарғып түседі де, суға батып кетеді. Балалар, мәтінде не туралы айтылған? Ертегі мазмұнын айт. Ертегі мазмұны бойынша сұрақ қой. Мәтінде неше сөйлем бар? Бірінші сөйлемде неше сөз бар? Есіңе түсір, сөз неден құралады? Екінші жаттығу, сөйлемдерді көшіріп жаз. Сүтке толы құмыраны көрді. Түлкі оны ішпек болды. Үшінші жаттығу, сүт, бал сөздерінің бір дыбысын өзгертіп, бірнеше сөз жасап көр. Сөз мағынасы қай дыбыстың әсерінен өзгеріп тұрғанын айт. Мысалы, үлгі беріліп отыр. Тол, тон, тор, топ. Бұл сөздердің бәрінде балалар, бірақ дыбыс өзгеріске ұшырап отыр. Соның өзі сөздің мағынасын өзгертіп отыр. Енді төртінші жаттығуға қарайық. Жаңылпашты дұрыс аяқтап жаз. Сызықтың орнына тиісті сөзді қойып, жаңылпашты дұрыс жазайық. Дәптеріміздің 24-ші сабағындағы екінші және төртінші жаттығуды дұрыс орындаймыз. Шығармашылық тапсырманы да орындайық. Жарайсыңдар балалар, іске сәт.